Хабар агенттігінің тағы бір жобасы көпшілікке жол тартты. Агенттік құрамына кіретін еларна қысқаметражды көркен фильмдердің байқауын жарелап отыр. Бүгін телеарна басшылығы Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында болып, өнер белгісінің шарттарымен таныстырды. Еларна Қазақстандағы алғашқы және жалғыз киноарна. Байқаудың мақсаты қазақстандық режиссерлер, сценаристер мен продюсерлердің жұмыстарын қалың көпшілікке насихаттау, дебюттік жұмыстарға қолдау көрсету, көрермендерді шағын кино жанрымен таныстыру. Қысқаметрлік фильммен негізінде бүкіл белгілі режиссерлер айналысқан. Бұл конкурс студенттерге бір талпыныс береді. Егер де осы қысқа форматты фильмге өздерін көрсете алса, ары қарай оларға жол ашылады деп ойлаймын. Байқаудың тақырыбына елордамыз Астана қаласының 20 жылдығы арқау болып отыр. Қысқа метражды фильмдер 31 мамырға дейін қабылданады. Ең үздік үш жұмыс 2018 жылдың ішінде ел арнада көрсетіледі. Астана әрқайсымыздың жүрегімізде, сондықтан бұл жүректен шығатын қысқа метражды фильм болатынына сенімдімін. Сондықтан қатысамыз. Биыл ел арнаның ашылғанына бір жыл толды. Осы уақытта әр алуан жанрдағы отандық киноның насихаттаушысына айналды. Тағы бір жағымды жаңалық. Алдағы уақытта ел арна кабельдік телевизия операторларының желісіне қосылып, аудиториясы кеңейетін болады. Біздің қатарымыз сиреп қалды. Бір топ қазір. Бір топ емес. Бірнеше лек болып, қазір жастар құйылып жатыр. Біздің ұлттық қорымызға, кино қорымызға, солардың шығармасын насихаттайтын ең негізгі құрал біздің еларна канал. Еларна мұнымен қатар Астананың 20 жылдығына орай жас ақындардың байқауында ұйымдастырып отыр. Жеңіске жеткен үш ақынның өлеңдерінің негізінде шағын поэтикалық фильм түсіріліп, осы арна экранынан көрсетіледі. Екі байқаудың да шарттарымен 3w.elarna.kz сайтынан танысуға болады. Ұлан Нарынбек, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан.